Самрұқ-қазына әл-ауқат қоры қарамағындағы компаниялардың активтерін қайта қарап, ең тиімдісін қалдырады. Журналистермен кездесуде қордың басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеев осылай деді. Оның айтуынша, бұл жұмыстар трансформация бағдарламасын жүзеге асыру аясында орындалады. Самрұқ-қазына бұл реформаны жыл басынан бері талқылап келеді. Енді ол үш бағыт бойынша жүзеге асырылмақ. Алдымен қордың нарықтық құны арттырылады, кейін Самрұқ-қазына өз компанияларының активтерін қайта қарау арқылы іріктеуден тыс қалған активтерді жекешелендіріп жібермек. Мұндағы мақсат оларды жеке нарыққа шығару. Үшінші бағыт компаниялар мен қордың өзінде корпоративтік басқару жүйесін енгізу. Трансформация бағдарламасы елбасының деңгейінде бекітілді. Біздің активтеріміздің құны жалпы біздің ішкі өнімнің жартысын құрайды. 25% Қазақстанда жасалып жатқан инвестициялар осы фондтан шығады. Сондықтан қорды трансформациялау, ол енді бүкіл Қазақстанның экономикасының трансформациялауымен пара-пар. Самрұқ-қазына. Мен бұл алаңнан үлкен ниетті байқадым. Трансформациялау реформасын жүзеге асырып шығуға, қандай да бір өзгеріс енгізуге құлшыныс бар. Әрине, Самрұқ-қазынаның қарамағында компаниялардың аяқ алысы бір деңгейде болуы мүмкін емес. Бірі қуаттырақ болады, екіншісі әлсіз болады. Әрине, бұл ретте қор тек өзінің тиімділігін ғана арттырып, табысын ғана ойлап отырған жоқ. Сонымен қатар қоғам алдындағы әлеуметтік жауапкершіліктен де жалтармайды. Осының барлығын байқай келе, қордың әлеуеті зор болатынына үміттенуге болады.